Assalamu alaikum ardakta körermen. Siz ben bizde joktan bar etip akıl sana bergen Allah Tağalağa sansız maktaular men şükürçülükler bolsun. Adam balasının jer betindegi başka jaratılıstardan artıkçılığı akıl sanasında bolsa, Müslümanın boyundagı en ülken nıgmet onun imanı. Bugünkü bağdarlamamızda osı iman jönünde bolmak. Studiyamızdan konağı İslam tanışı Aydos Şarapatbekoğlu. Aydos Mırza, arnamızga hoş geldiniz. Hoş gördük. Енді алғашқы сұрағымыз иман деген не? Жалпы, иман сөзін қарапайым тілде қалай түсіндіруге болады? Алхамдулиллах, уассаляту уассалам сайдина Мухаммаду ва алейхи ва сахбихи ажмаин. Әуелі бүкіл әлем жаратқан Аллаһ Тағалаға сансыз мақтау айтамыз. Және осы дін исламды иман деген сөздің ұғымын бізге үйреткен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саламға салауаттар болсын дейміз. Иман бұл әсіресе қазаққа жат ұғым емес. Мәселен, İmanındай сақтайды деген сияқты бір сөздерді бір өзіне бір қатты ұнамды бір дүниелер болса имандай сақтайды деген сияқты сөздерді қолданып айтады бізде. Енді иман не деген сұраққа келетін болса, ол иман дегеніміз сөздікте бірінші сену, илану деген мағынаны білдіреді. Бір нәрсе илану. Ал енді діннің терминологиясында мағынасы бар, діни терминдік ретінде. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Алла тарапынан алып келген әр бір сенуге тиіс, мұсылман баласы сенуге тиісті болған дүниелерге ғайып дейді ғой енді. Соларға көмес нәрселерге иман келтіру. Бұны біз Жәбірәйіл хадисі деп келеді. Көп күтубу ситта, мысалы үшін ең танымал 6 кітап бар. Хадис ілімінде танымал болған күтубу тисса дейді. Сол сияқты 9 кітап, ары қарай 3 кітап қосылады. Солар ішінде мысалы үшін Бұхари, Имам Муслим, Абу Дауттарда осы Жәбірәйіл Али хадисі деп танымал хадис келеді. Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам Жәбірәйіл періште келу арқылы иманды, исламды, ихсан деген не деп сұрақ қою арқылы біздерге үйреткен. Адам бейнесінде келіп, сондай шашы қара, ешқандай бір сапар шекпеген, арамызда ешкім танымайды дейді ол кісі. Бір кісі келді, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламға алдына келіп, тізесіне тізесін тигізіп отырды. Сөйтіп пайғамбар мәлил ислам, мәлил иман деп İman dediğimiz ne? İslam dediğimiz ne diye soranda hal iman tu'minu billah ve melaikati ve kutubi ve rusulihi peygamberimizin iman dediğimiz peygamberimizin sorup iman dediğimiz ne peygamber cevap verir. Ol Allah Teala'ya senu, kitaplarına senu, periştelerge senu, peygamberlerine senu, jaqsılık men jamandık Allah Teala tarafından kelitindigine senu jäne ahiret gününe iman keltiru yani senu dep aytkan kezde ana perişte sonda durs aittin dep peygamberimiz sallallahu alayhi ve sellem sözün quptaydı. Сөйтіп ол періште кеткеннен кейін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сұрайды сахабалар, бұл кім екен білесіңдер ме деген кезде, Алла және оның расулы жақсырақ біледі, біз білмейміз дейді. Сонда бұл Жәбірәйіл алейхиссалам еді сендерге юаллимукум динакум діндеріңді үйрету үшін келген деген кезде біз осы иманның негізгі не екендігін осыдан көреміз. Ал енді осыған байланысты ислам діні біздің жерімізге, біздің өлкеге тарихи зерттеушілер Құтай бен Муслимнің жорығы арқылы келді деп жатады ғой, бірақ одан алдын келген негізі. Соғыстан алдым біздерге қожа тұқымдар дейдім қазіргі кезде. Қожа тұқымдар келіп дінді жаңа біздерге насихаттап біздің тарамызға таратқан. Сол кезде иманның не екендігін біздің қазақ даладағы ата бабаларымыз түркі елі дейді ол кезде. Солар түсініп ұғып жүректеріне кіргізіп сенім ғайыпқа ғайып нәрсеге сенім екендігін түсініп осы біздерге күнімізге дейін жеткізіп келді деп айтсақ болады. Бәрекелді. Енді мынау қазақтың бір иман жүзі деген сөзі бар. Осы сөздің астарында не жатыр? Және мынау түсі үйгіден түңілме деген сөзде осы иманды меңзеп тұр ма осы? Иә. Енді иман жүзі кез келген нәрсе жүректегі құбылыс адамның бетіне шығады дейді. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллам айтады ғой хадисінде, адам бір күнә жасаған кезде күнә мен иман тікелей бір-біріне байланысты нәрсе, бір кереғар нәрсе. Жүрегіне жаңағы дақ түседі дейді, бір қара дақ түседі. Күнә жасай берген сайын жүрек қарайды, сол қарайған нәрсе бетке шығады. Жүрек қарайған кезде адамның бетіне шығады да. Ал қашан адам жүрегі жаңағы күнәлі істерді жасаған кезде айтады ғой хадисте, егер бір күнә жасайтын болсаң, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллам артынан бір жақсылық жаса, не үшін оны жуып шаятын? Жуып шайғанда сенің біріншіден Алла Тағала тарапынан жазылған күнә ретіндегі бір амалың жойылады, екінші жүрегіңді шаяды. Сөйтіп жүрек жақсылық жасаумен, жаңа иман келтірумен тазарады. Тазарған нәрсе жүрек ақ болған кезде сол нұрланып жаңағыдай бетке шығады. Өйткені
مثلاً في التوراة والإنجيل قرآن دايت ولاردن مثال داره تورات تا جن إنجيل دي وارد يعني الله غي إيمان يتكين ديادن ودان كين جزيرن دي ولاردن سجدين غزى بار سجدين غزى دين غزى كوبشلكمز باورلارمز سنبي بر باسن خط تجيرج تخب جا يكيو بونا نان إس سالات قطعتوه ول سجدين غزى دين ول هرناي بر تسكب باسن دولاد بير إس سالو بيمز ول سجدين غزى دين إيمان غزى İmanınızı adamın bitine sol namaz okup bolmasa bir jaqsılıq jasawmen jürek tazaran kezde adamın özüne jarqırap turat. Kibir adamlardı köresin şin mende siz aytqanday iman jüzde degen kezde jüzüne qaray ol adamın bir içindigi qurulusu ağzın aşça jüreği görünet degen siyaqta nurlanıp turat. Jüzü jüzünen de jüreğin köre alasın ol adamın. Yani tür jaqsıdan tüngülme dep jatsız ol. Oğan baylansı da yani iman jüzü adamın qasında qansa jürsen de bir manası Одан саған ешқашан жаманшылық келмейді. Яғни, сол сияқты өңі түрі жақсыдан түңілме деген, егер саған біреу күліп келе жатса, ол саған ешқандай бір жаман хабарды алып келе жатқан жоқ. Керісінше бір қуанышты хабар алып келе жатыр деген сөз. Жаман хабарды да адамның түріне қарап білесің ғой. Егер түңіліп, көңіл күйі жоқ бір бас салбыраған күйде келсе, дәрі білеміз. Мынада бір сүйкенбеніп қаламыз. Мына қандай бір қаралы хабармен келді екен деген сияқты, онысы бір қайғы мұңы бар ма ішінде? Болмаса бір ұнамсыз бір іс әрекетпен келгендігін түсінеміз да ол кезде шынымен де адам іштей түңіле бастайды өзі ал егер түрі жайдары болып жаңа иман жүзімен келетін болса қасындағы адамдар солай жүретін болса шынымен де ол қазақ атамыз бір ауыз сөзбен жаңа өң жақсыдан түңілме деген иманы бар адамнан ешқашан түңілуге болмайды өйткені одан ешқандай бір жамандық келмейді деген сөз ғой мүмкін болсаң әуелі иманды бол иман өзі пендеге ашады жол дейді да хакім абай айтады ғой осындағы абай не айтқысы келді Yani негізі Абайдың қара сөздері бар, өлеңдің шумақтары бар ғой. Солардың ішінде иман мәселесіне байланысты айтылған сөздер өте көп келеді. 34-ші қара сөзінде айтады, білу керек дейді. Егер сен дүниеде де және ақыретте де жақсы болуды қаласаң, онда бірінші жүрегіңді түзе дейді. Өйткені көңілде екі бірдей нәрсе бірдей қонбайды. Жақсылық пен жамандық бірге отырмайды. Екі қуаныш бірдей болмайды. Екі қайғы бірдей болмайды. Яғни сен жүрегіңде дүниеге деген ақыретке қарағанда дүниеге деген қуаныш, дүниеге деген уайым қайғы ақыретке қарағанда басым болатын болса, онда сен мұсылман емессің деп сызып айтады асын. Онда сен мұсылман емессің дейді. Қатты айтқан екен. Қатты айтқан. Яғни сенің иманың жоқ деген сөз. Яғни дүниелік қалауың ақыретті қалауынан басым болса. А бұл дүниелік қалау мен ақыретті қалаудан басым не төмен болу тікелей иманға байланысты. Бір жолын осылай иманнан келтірді. Және иманның үш түрі бар деп үш шарты бар деп келеді. Имани гүл дейді ғой, Абай атамыз өлеңінде. Осы үш нәрсе имани гүл, ол сен оны анық біл деп айтады өлеңінде. Имани гүлге бірінші Алланы. Яғни Алланы жақсы көру. Және адамды сүю, Алланы сүю, адамды сүю және әділеттілікті сүю, әділдікті сүю. Осы үшеу болатын болса сенің жүрегіңде иманың бекем дейді. Бірінші Алланы сүюге ол арасына пайғамбарды сүю керек. Өйткені Құран кәрімде деп, "Қол ин кунтум тухиббуна Аллаха фаттабиуни йухиббукум Аллаху ва йағфир лакум зунубакум." Сен оларға айт дейді пайғамбарымыз. Егер сендер Алланы жақсы көрсеңдер, маған ілесіңдер. Сонда Алла Тағала сендерді жақсы көреді, күнәларыңды кешеді. Яғни Аллаға деген махаббат пен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям деген махаббатты біреуге сыйдырып, Алланы сүю деп айтты. Екінші, адамзаттың бәрін сүй, бауырым деп дейді ғой. Адамды сүю. Тікелей иманға байланысты. Үшінші, әділеттілікті сүю. Әділдік осы екеуіне жетелейтін негізгі бір себеп қой. Әділдік болмаса, бұл екеуіне біз алшақтаймыз. Сондықтан үш негізгі сүюді айтып, иманды осы үш негізмен бекітеміз дейді. Сөйтіп үш сүюді айтты. Кейін біздер айтады, ораза, намаз, зекет, хаш талассыз іс дейді. Мүмін болса, жақсы болсаң, жақсы тұт, бәрін тегіз. Бастапқы үшті бекітпей, соңғы төртті қылғанменен татымды жеміс бермес дейді. Бастап қош деген жаңа Алланы сүймей, пайғамбарды сүймей, адамды сүймей, әділеттілікті сүймей. Осыны тастап қой, мына оразаны, зекетті, намазды, хажды орындасаң, татымды жеміс бермейді дейді саған. Бізге Абай атамыз, негізгі сүю керек болған нәрседен бірінші жүрекке бекітесің иманды. Сосын барып, сыртқы келбеттегі құлшылықты орындайсың, сонда ғана татымды жеміс береді деп, иманның негізін айтып кетеді. Енді мына иманның әлсіреуі немесе күшеюі неге байланысты және оны біз қалай білеміз? Мысалы енді иманның әлсіреген адамның өзі де мысалы бір кезде сезбей қалып жатады. Немесе кәдімгі сондай бір сауалдармен жүреді да. Бір соңғы кезде бір немқұлшылығым бір әлсіреп кетті, иманым әлсіреп кетті деген бір сауалдар бар.
Осын себеп біріншіден, бір себептер неде? Және екіншісі оны қалай білеміз біз? Неден көрініс табады? Әрбір нәрсенің өзінің бір белгілері бар, және себептері бар. Осы себептер мен белгілерді жақсылап анықтап ұғып алатын болсақ, онда біз сол иманымыздың жаңа әлсіреп, не болмаса күшейіп жатқанын білеміз. Біріншіден біліп кетуіміз керек, мынаны білгеніміз жөн. Имам Бухариде «Ла язиду уа ла янқус» деген бөлім бар. Иман көбеймейді, азаймайды. Көбею, азаю. «Ла язиду уа ла янқус» көбеймейді, азаймайды. Енді бірақ бұл көбею, азаю арту және кемуге кедергі жасамайды. Арту бөлек, кему бөлек, көбею бөлек, азаю бөлек қой. Сонда біз иманды артып және кеміт деп қана айта аламыз. Арту «Лияздаду ма иманихим» Құран кәрімде айтады. Оларға сонда біздің аяттарымыз түскен кезде, аяттарымыз түсіреміз не үшін? «Лияздаду имана ма иман» имандарын артуының үстіне арттыра түсу үшін бұларға біз Алла Тағалайды аят түсіреміз дейді. Осылайша олардың имандары артудың үстіне арта түседі дейді. Енді аят қалай иманды арттырамыз? Біріншіден Алланың кәләмі Құранды көп тыңдауымыз керек және оқуымыз керек. Оқи алмайтын болса көп тыңдасақ ол тікелей иман артады. Өйткені Алла Тағала қасиетті Құран кәрімде айтып жатыр. Және жақсылармен, жақсы иманы бекем болған жолдастармен бірге болу. Және көбінесе жақсы орындарда болу, жақсы мекендерде болу. Сол сияқты жақсы сөздерді көп айту, зікір ету, дұғаларды көп айтып жүру. Осылар біздердің иманымыздың жаңағы артуына көмектеседі. Біз иманымыздың әлсіреп жатқандығын қалай білеміз бұл? Ортамызға қараймыз. Егер сіз жаман ортада көп жүріп жатсаңыз, онда сіздің иманыңыз әлсіреп жатыр деген сөз. Иманы бекем адам өйткені жаман ортаға бармайды. Жаман ортаға, жаман ортадағы және жаман адамдармен, яғни іс-әрекеті жаман адам жоқ қой. Барлық адам жақсы, іс-әрекеті жаман деп айтамыз. Іс-әрекеті жаман адамдармен ортақтасып жатсаңыз, Алла Тағала тыйым салған жерлерде сол кісілермен ортақтасып жүрсеңіз, онда сіздің иманыңыз мүлдем әлсіреп кеткен деген сөз. Өйткені иманы бекем адам ондай іс-әрекеті жаман адамдармен ортақтаспайды. Құранды тыңдамай жүрген тек керісінше жаным күйдім сенсіз өмір жоқ деген сияқты музыкаларды көп тыңдап жүрген болсаңыз, онда тағы да сіздің иманыңыз әлсіреп кеткен. Өйткені иман ондай музыкаларға емес, Құранға қарай жетелейді. Егер бес уақыт намаздың біреуін болсын мешітте оқымай жүрген болсаңыз, онда сіздің иманыңыз әлсіреп кеткен. Не үшін? Өйткені сені намазға апармаған, сені мешітке апармаған аяқ жәннат қалып бара ма деген сөз бар да. Сол сияқты сіздің аяғың қай қалып барып жатыр, соған қарауымыз керек та. Бұл аяқ тікелей жүрекке байланысты, иманға байланысты. Адамның бүткіл дене мүшесі, абай атамыз айтқандай, жүрекке бағынады дейді ғой. Жүрекке бағынса, одан жаман нәрсе шықпайды деген сияқты. Сол жүрегі арқылы біздің жүрегімізге айналып қан тамыры бүткіл денемізге тарайды. Иман арқылы айналып бүткіл денемізге тарап жатқан қан бізде қолымызбен жаман нәрсені ұстатпайды, аяғымызбен жаман нәрсеге жүргізбейді, көңілімізбен жаман нәрсеге қаратпайды, мына жүректегі иман. Және ойымызға керек десеңіз жаман нәрсені салдырмайды. Ал егер жүрегіміз жаңа иманымыз әлсіреп кеткен болса, кез келген нәрсені бізге мына жүрек істете алады екен. Қабылдай береді. Содан анализ бізге жүрек арқылы ғой анализ. Енді мынау жамандықтан тимау, бір орталарда жүрген жамандықтан тимау, жақсылыққа шақырмау жалпы иманды әлсірете ме? Және бұл осы әрекеттер иманның әлсірегенінің белгісі ме мысалы? Күнтум хайран умматин ухрижат лин-нас тамуруна бил маруф ва танхауна анил мункар. Құран кәрімде келеді. Сендер сондай хайырлы үммет болып шығарылдыңдар, адамдарды жақсылыққа шақырып жамандықтан тыю үшін. Біріншіден бұл ислам дінінің иманның әсіресе иман ислам діні негізгі ең алғашқы бұйырылған амалдарынан деп айтсақ болады. Басқа пайғамбарлардың үмметтеріне жақсылыққа шақырып жамандыққа тыю мәртебесі берілмеген. Тек қана пайғамбарлар шақырған. Анау қасындағы оның ерушілер, мысалы Иса пайғамбар хауариін, пайғамбарымыз Иса пайғамбарға ергендер, Мұса пайғамбарға ергендер, олардың айтқандарын ғана істейтін болған. Олар өздігінен барып, рұқсатынсыз болмаса өздігінен бір адамды ей, бізге Мұса деген пайғамбар келді, оған иман келтір, Аллаға бет бұр деп ешкім айтамайтын болған. Ал біз сондай үміт болып шығарылдық. Яғни әрбір жүрегінде иманы бар адам қасындағы бауырына егер бір қайшылықты іс-әрекет жасап жатса, тоқтатасын. Өйткені хадистен көреміз бұны біз. Мәнур аминкум мүнкаран, егер бір кісінің, сендердің бір кісі бір кісінің жамандық іс-әрекетін көріп қалса,
Fel yugayyiruhu biyadihi dedi. Onu kollarınmen özgertiñdir. Fa inlem yastatin, eger oğan küşün jetpese, fa bilisani, tilmen. Karaysın, aytasın, ey bawrım, budan qayt, jaqsılıkka çağırıp jatsın. Jamanlıktan tiyip jatsın. Bunu isteme deysin. Fa inlem yastatin, tağı da oğan tilmen de, sen şamaŋ jetpeyd. Fa bi qalbi, ve zalika adatful iman. Körüñize, jüregime jek kör deydi anan is hareketini istep jatkan. Adamdı jek körmeysin. Biz bilimiz kerek. Adamda adam eşkaşan jek körmeu kerek. Adamzattıñ bärin süy deydi. Sonun is-hareketin jek köresin, jasap jatkan. Is-hareketin jek kör. Ve zalika adatful iman. Al bul deydi, imanın eñ tömen derejesi deydi. Ana qaytarmaysın, tek qana jek körüp, misal üçin kazir sol köpşiligimiz imanın eñ tömengi derejesini orındap jürmiz da. Qol men şamaŋ jetpeytini ol şinmen de dene bitimi jağınan, bolmasa dünyelik jağınan da senen joğarlarga kolumuzben biz küşimiz jetpeydi. Ötkene oğan arasında oğan Allah Taala her kimnin küşine her türlü derecede berip koyğan. Al endi kibir jağdayda o tilinmen de jetpeydi. Jağınağa aytam dep, bir bäleni aytam dep, miñ bälege basın qalıp qalu mümkin degen sıyaqtı. Al endi sol ekeuinde jasay almay jüremiz da, biraq jüregimizden jek körjümiz endi. Bırak ol, imanın en tömengi derece. Biz sonunda jüreğimizdeki iman tömengi derece de. Negize, kol men köpşilik jadayda kelmeyi mümkün bırak. Tilimiz ben, ana ülke müna küşkentay demey, aytuğumuz gerek. Ötkene biz buyurulğanmız soğan. Ayta alımız gerek. Bu imanın jana, küştülügün körsetti. Ötkene, bas kespek bolsa da, tül kespek jok dep, atam bazaq belgile etpeydi. Ол бирөө түсүнөт, бирөө түсүнбөйт. Эгер түсүнбөй бара жатса, кешириминг сурайсың, кеширип баурым. Мен эскерттим, болду. Мен сага жамандыкты каламайм, ахиреттик бир баур болгондо жакшылыкты карайм деп гана сыл чыгып кетүүгө болатын жолдор бар. Жанашылык менен, жанашылык менен айтып жатырмын дейсиз ғой енді. Жанашылык менен айтып жатырмын деп түсүндүргө болот. Енді жалпы мына енді өзүр заманына карай, кадыр ар түрлүү жагдайлар болуп жатыр казыр. Мисалы, мына технология жетилген заманда осы мына әлеуметтик желилер İmanda kançalıklı olsa bizden kazır imanımızga əsir etip jatır olsa. Endi jaŋa sözün basında aytkanday qorşağan orta tikeli imanımızga əsir etet. Əlümet kez kelgen nərsenin tayaqtıñ eki uşı bar degen sıyaqtı. Jaqsı qırı, jaman qırı bar. Adamnıñ ol qoldanıp jatqan adamğa baylanıstı. Bilimniñ özi jaqsı jaman dep de bölip aytıwğa bolat da. Biriw yadırnıy bir bomba jasaydı. Ne üçin? Мемлекетин коргоо үчүн. Сол аркылы каска баскан мемлекеттер сескендирүү үчүн. Ал энди сол бирөө туура сол бомбаны жасап, бул керинчи бир жерди жарып, жок кылуу үчүн. Мынанын жасап жатканы жакшылыкка негизделген, а мынанын жасап жатканы жамандыкка негизделген сыяктуу. Сол сыяктуу бул әлеуметтик желе толугу менен жаман деп айта албайбыз. Мәселен, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын кезинде, сахабалардын кезинде күнү бүгүнге чейин 21-чи гасырга чейин деп айтсак болот. Вагыз насихат адамдан адамга, адамдан адамга тарап, ал араб түбегинен осы бизге эч кандай интернеттик жүйө келди го. TikTok болгон жок, Instagram болгон жок, жаңа Facebook деген нерсе болгон жок, YouTube деген нерсе болгон жок. Пайгамбарыбыздын айткан нерсе сол жактан ауызба-ауыз келди. Бирок сол кезде ауызба-ауыз эсип жаткан кезде биз башкача кабылдайтынбыз. Ата болмуз башкача кабыл. Ал азыр кез келген адамдын калтасында телефон бар, ал айт, карайт да, әділдік жайлы саған насихат керек па? Әділдік деп жазасын. Қалаған ұстазың шығып тұрады, таңдайсың да тересің, тыңдап аласыңдан, о, күшті айтып дей саласың, бірақ бұрынғыдай сезім жоқ. Бұрынғыдай сезім жоқ. Бұрынғыдай бір құлшыныс жоқ, бірақ таралып жатқан дүние жеткілікті. Бірақ бұл дүниелер өте аз таралып жатыр, бірақ жаманшылық басым болып кетіп жатыр. Олар қасында бір көлеңке сияқты болып қалып жатыр. Соның ішінде ең қазір қауіптісі TikTok желісі деп айтсақ болады. Бұл жүйелерден біз өзіміз енді ересек адам жүрегінде иманы бар адам біледі ғой. Сол ересек болғанға дейін жүрегінде иманды толық қалыптасқанға дейін жастарымызды қорғайтын бір әлеуметтік желілер бар. Instagram, TikTok деген сияқтылар. Ал YouTube ол өздігінен шектеу қояды. Егер сен толған болсаң, пәленбай жасқа ол саған шығарып береді. Ал толмаған болсаң, тіркейді ол. Ол саған өздігіне сай, саған сай нәрселерді шығарып береді. Жасыңа сай деген сияқты. Негізі сол әлеуметтік желілер тікелей иманымызды әлсір етеді. Жауабына келетін болсақ, тікелей иманды әлсір етеді. Өйткені бұл жерлерде шайтан қатты жұмыс істейді. Кез келген иманы бекем адамның өзі қарап отқан кезде лып етіп басқа бір нәрсе шыға алады ғой. Сол кезде адам өзін тексеру керек та, менің имам қандай. Өткізіп жіберсең жақсы. Өткізіп жіберсең жақсы.
Ал ойбай деп бир карап койуп тагып өтсөң ол биттиң деген сөз. Жүрөгүңө үлкен дахта түшүрдүң да. Бул да бир иманды алсыредетин эң үлкен кауптуу жолдордун бири. Биз сактанышыбыз керек бул да. Бир устаранын жүзүндөгү дүйнө кой энди бул. Бир пышактын кырындагы бир адамдын бир онсыз да кулмалы жүрөгүн кадимге бир көзүнүн бир ирмине тартып акетип бар жаткан алем кой. Кыл көпүрдө турган сыяктуу алемде бир. Не мына жака карап кылайсың, мына жака карап кылайсың. Жана насихат тууралуу айтып калдыңыз. Энди мисалы адетте биз энди бир жакшы бир устаздардан уагыз насихат тыңдасак, бир иманыбыз күчөйгөндөй болуп, боюмуз жеңилдеп калып жатат. Бирок энди сол ортодон алыстаганда, алыстаган кезде, үйгө барган кезде, эмесе бир келеси бир күндөрү жаңагы бир асеримизден айрылып калып жатабыз. Осы бир осы нерсе биз иманыбыздын әлсірегенін білдіреме, әлде бір бұл қалыпты жағдай ма? Тақа дейске қараймыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның кезінде бір Омар радиаллаху анху жылап жатады. Омар радиаллаху анху. Сол кезде Абу Бакр радиаллаху анху деп Омардан сұрайды. Радиаллаху анху, Алла ол кісіні. Жағдайың не болған дегенде, бізге не болған дейді де, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның қасында тұрып насихат тыңдаймыз. Иманымыз артып күшейеді дағаны, Пайғамбарымыздан жырақтаған кезде бұрынғы іс-әрекетке қайтадан бел буып қоямыз деген кезде, ой субханалла, бұл нәрсе менде де бар ғой дейді Абу Бакр. Сонда біз мұнафық болғанымыз ба дейді. Пайғамбарымыздан сұрайық деп бірге барып, пайғамбарымыздан сұрайды. Дәл сіз сұрап жатқан нәрсені. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам бұл адам баласының жалпы былайша жалпақ тілмен айтқан кезде, қазір хадистің толық мәтінін білмей тұрмын, сіз сұрағанда есіме түсіп жатқан хадис қой, адам баласының жалпы қалыпты жағдай екендігіне пайғамбарымыз айтады. Негізгісі адам ол жүріп қой, жүре береді, тек қана сол айтылған нәрселерін тыйылып жүру. Бұл барлығымызда болатын дүние. Жаңа айтушы адам өзі, ұстазың өзі айтып жатқан кезде иманы бекем болып тұрады. Айтып болғаннан кейін адам өзі ойланады, мен шынымен де осыған амал етіп жүрмін ба қалай өзі деген сияқты. Айтатыным жақсы екен бірақ амалым қандай деген сияқты айтушының өзі де ойланады. Сол сияқты тыңдаушы да сондай, жақсылап тыңдап алады дағыны, тыңдағаннан кейін иә бір ары кетсе бір сағат қарғадан есе шығады. Өйткені шайтанның өзі не ғой, егер шайтанның миссиясы толық орындалмаса, онда бізге бұл толығымен иман ретінде бір иммунитет ретінде бұл күні бойға бойымызға дарып жүре береді да. Шайтанның негізгі несі адамнан ұмыттыру, жаңа нәрсенің бәрін тыю. Бізде мысалы үшін құдайға шүкір қадір түні өтті, иә келесі қадір түнге алла тағала жеткізді, рамазан айы өтті, алда құрбан айт келе жатыр. Алла тағала сондай түндерде мысалы үшін 83 жылға татитын күнәларыңды кешіремін, жарылқаймын, тағдырыңды өзгертемін, мына құрбан шалсаң қойдың жаңа алғашқы аққан қанынан бастап бүткіл күнәларыңды кешіремін деген сияқты біздерге сондай мүмкіншілік беріп қойған да алла тағала. Бірақ сол мүмкіншіліктерді берілген шайтан біледі ғой, біледі. Мен мынаған өмір бойы күнә жасаттым, қазір түні тұрды дағыны құлшылық жасады да сол күнәнің бәрін не алды, жуып шайды. Өмір бойы күнә жасатып келе жатырмын, бір қойды алыптан құбылаға қаратып бисмилла аллаху акбар деп тартып жүрді, аққан қанымен күнәсін бәрінен арылды деп шайтан қоя салмайды да. Үмітсіздікке бармайды шайтан. Жаңағы толығымен азғыра береді, азғыра береді. Мына жақта қарап отырып болды, мына ұстазды тыңдап алды, бітті, иманы күшейіп кетті деп қоя салмайды шайтан. Керісінше тыңдап иманың бекем шықты ма, екі есе саған жаңағы азғыруға кіріседі да. Сондықтан бір шайтанмен жұмыс істеп отыру арқылы бәрімізде болатын нәрсе бұл. Одан былайша айтқан кезде бір абыржып қорқып түңілетін дүние емес, тек қана сол естіген ұққандарымызға амал етіп жүретін болсақ, ары қарай сол иманымызды сақтап жүреміз. Жамағатқа жақын жүрудің бір маңызы қандай? Осы иманды, иманды бойдағы иманның бір несін сақтау, жаңағы күшін сақтауда. Мысалы енді жаңа айтып жатырмыз ғой, біреу насихат айтады, енді сол қазақта сөз бар ғой, бір тыңдаушы жақсы болса айтушы сөйлеуші шешен дейді. Бұл да бір біріне енді байланысты нәрселер ғой. Мысалы ұстазсыз жамағат, мысалы бір ұстазға бір мұқтаж, мысалы жақсы ұстаздарға, жақсы бір кәдімгі білімдар адамдарға мұқтаж. Керісінше енді ұстаздар да сол жамағаттың кәдімгі алдында кәдімгі отырғанын қалайды. Мысалы осы екі нәрсе бір бірімен екі нәрсе байланысты екі нәрсені айтып кетсеңіз. Бұл жерде жамағат деген ұғым екі түрде қарасақ болады. Жамандыққа бағыттайтын жамағат бар, жақсылыққа бағыттайтын жамағат бар. Енді жамандыққа бағыттайтын жамағат ол белгілі, имансыз, иманы жоқ, өзінің тобы бар. Сол топта сені тағы да күшейтіп қосқысы келеді, сол қосу арқылы өздерінің жамандықтарын таратады. Қандай да бір жаман топқа, жаман жамағатқа адам
кирген кезде міндетті түрде солардың әрекеттерін жасайды. А қандай да бір жақсы болған иманды жамағатқа бір адам кіретін болса, міндетті түрде оған не алады? Жақсылыққа. Міндетті түрде ол жасайды, үлесі болады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Егер сен бір темір соғатын адаммен дос болатын болсаң, сен оның орнында отырасың да, одан алып байтатын жаман іспен киіміңе шоқ түсіп, киіміңді бұлғау. Ал миск сататын адаммен дос болсаң дейді, оған бар одан еш нәрсе аламасың да, одан бір жақсы бір іс алып қайтасың. Хоштанып қайтасың дейді. Сондықтан екі жақты осылай екі айыру болады. Жаман жаман жама, жамандыққа бағыттайтын жамағат, жақсылыққа бағыттайтын жамағат. Ал енді жақсылыққа бағыттайтын жамағатқа пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзі біздерге насихаттаған. Мәселен, мешітте жамағатпен намаз оқу ол сүннет амал. Парыз емес. Үйде де жалғыз оқысаң болады. Ал бірақ пайғамбарымыз қызықтырады. Жамағатпен оқысаң, үйдегі оқыған бір рет бес намаз оқтың, бір сауап болса, 27 рет бесінді оқығанмен тең боласың дейді. Сонда пайғамбарымыз сосын жамағатпен бірге болыңдар. Бөлінбеңдер. Фала ва тафарраку, ешқашан бөлінбеңдер. Ана уахтасиму би хабилиллахи жамиан деген аят бар. Аллах тағаланың жібінен барлығын жабысыңдар дейді. Жібі деген Аллах тағаланың діні. Сол дінді бүткіл жабысып, ва тафарраку, бөлінбеңдер дейді. Бөлінбеу кімге айтылады? Жалғыз адамға айтылмайды ол, көпшілікке айтылады. Сондықтан жамағатпен жүру ол дініміздің Аллах тағаланың бізге бұйырғаны, пайғамбарымыз салсын бізге насихаттағаны. Осы тұрғыда имам болмаса ұстаз жамағатқа мұқтаж, жамағатта әрине ұстазға мұқтаж. Ұстаз жоқтың ұстазы шайтан дейді. Жамағат болуы мүмкін, бір топ жамағат бір-бірімен бір жақсылыққа насихаттап, бірақ басшылық бір бас ететін бір ұстаз жоқ. Міндетті түрде араларына шайтан кіреді. Бір топ жамағат болатын болса, міндетті түрде оларды басқарып жүретін ұстаз болу керек. Ал ұстаз шәкіртсіз ұстаз тұл дейді. Ұстаз жетім. Егер шәкірдің жоқ болса, жамағатың жоқ болса, сен кімге ұстазсың? Өзіңді қалай ұстазмын деп айтасың деген сияқты. Сондықтан ұстаздың білімі қашан ашылады? Ұстаз қашан жетіледі? Ұстаз қашан білімге деген құштарлығы артып, көп кітап ақтаруға тырысады? Шәкірті көбейген сайын. Екі үш шәкірті болып, бұл өзі қимылдамаса, ұстаз сол бойынша қатып қалады да. Ал шәкірті көбейген сайын ұстаздың білімге деген құштарлығы да ашылып, ары қарай сол жамағатпен болуға тырысады екен да. Енді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сөзі бар емес пе? Сендердің ең жақсыларың Құранды үйреніп, оны басқаларға үйреткендерің деген. Яғни оны бұл жерде енді сол бойдағы білімді басқаларға беру, соны жаңағыдай аманаттау деген сияқты. Білімнің өзі аманат қой енді. Білімнің зекеті деп айтады. Білімнің зекеті деп айтады. Бәрекелді, енді жаңағы осы жамағатпен бірге болу туралы айтып жатырмыз. Қазақта да сөз бар ғой. Бөлінгенді бөрі жет, бөрі жет дейді жаңағыдай. Яғни бөлінбеудің хикметі, бірге жүрудің хикметі жөнінде осы жерде меңзеп тұр. Енді адам бойындағы мысалы, адам болғаннан кейін, пенде болғаннан кейін адамның бойында түрлі әртүрлі бір ұнамсыз әдеттер болады, жағымсыз қылықтар болады. Осы қаншалықты осы иманға әсер етеді, осы әлсіреуіне немесе күшеюіне мысалы. Енді мінез тікелей адамның иманына байланысты деп айтсақ болады. Жақсы мінез, жаман мінез. Ақлақ деп біздерге ұстаздарымыз үйретті кезінде, жақсы ақлақ, жаман ақлақ дейді ғой. Ол адамның қалыптасқан дүниесіне байланысты. Адамды мінезді негізі тәрбиелеуге болады. Мысалы үшін біреу ашуланшақ келеді. Сол ашуымен ортаға, қоршаған ортаға бір кесірін тигізіп жүреді. Біреу жаңағыдай өтірікті көп айтқысы келіп тұрады. Мінезінде сондай. Біреу жаңағы ойы бар. Көп жаман ойлай береді. Келіп жатады біздерге. Не үшін мен ашуланамын? Не үшін мен жаман ойлай беремін, тыйыла алмаймын дейді ғой. Жаңа не үшін мен боғауыз айтып қоя беремін деген сияқты. Бұл адамның бойындағы мінезі да. Енді біреу бар, өте жұмсақ. Тумасынан Алла тағала сондай қылған жұмсақ. Жаңа қарап тұрсаң бір қасында бір жүруге ұяласың ана кісімен. Бұл мінез. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям ол өмірінде көрсеткен. Абу Бакр радиаллаһу анху есік тұрып кірген кезде пайғамбарымыз жантайып жатқан. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам тұрған жоқ. Омар радиаллаһу анху келді. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Осман радиаллаһу анху келген кезде пайғамбарымыз тұрып, мынау етегін түсіріп жайғасты. Мен оны Абу Бакр радиаллаһу анхудың қызы Айша анамыз көріп отыр ғой. О Алланың елшісі, әкем келді. Қимылдамадың. Жатқан күйінде жатты. Досың тағы да Омар радиаллаһу анху келді. Тағы да ешқандай бір әрекет жасаған жоқсың, тек сәлеміне жауап берді. Осман радиаллаһу анху келген кезде не үшін
өзіңді түзеп бір басқаша бір құрмет көрсеттің деген кезде оның мінезінен, оның іс-әрекетінен періштелер ұялады, одан періштелер ұялады деді. Мен қалайша оған осылай құрмет көрсетпеймін? Яғни мінез сондай. Әлихан Бөкейханұлы айтады бізге. Мінезді болыңдар дейді да. Мінезді болу деген ол жақсы мінез айтады. Ең жаман қасиет адамның мінезі болмаған екен. Қашан мінезді боласың, сол мінезді болған кезінде барып, елге, қоғамға пайдаң тиеді. Сондықтан Әлихан Бөкейханұлы қазақ жұртына әсіресе сол кезде өскелең ұрпаққа, ей жастар, сендер мінезді болыңдар. Өйткені сол мінездеріңіз сендерді болашаққа жетелейді деп ескерткен. Енді сол мінезді біз немен тәрбиелейміз? Әрине ол исламмен, шариғатпен, иманымызбен тәрбиелейміз. Адам көп өтірік айтатын болса, тәсбих, зікір көп айтып жүретін болса, Алланы еске түсіретін болса, ол өтірігінен тыйылады. Пайғамбарымыз салсам өтірікке байланысты айтқан хадистерін есіне түсіретін болса, адам көп ашуланатын болса, әлләзина соны ола сондайындай ашуларын тиятындар жәннәт мен сүйіншілеген. Сол аяттарды ашуларын тия бастайды. Алла тағала ерекшені яған. Сол сияқты жаман мінездерден арылуға болады. Міндетті де ол иманға байланысты. Жаңа өзіңіз айтқан Әлихан Бөкейханов бабамыздың бір сөзі бар ғой, жаңа ұлтқа қызмет ету білімнен емес, мінезден деген. Енді мінез бұл жерде енді менің ойымша сол бір иман меңзеліп тұрған сияқты да. Жаңа дін мәселесі меңзеліп тұрған сияқты. Сол мінез деген оның ішінде иман жатыр, дін жатыр. Ол кісілер кезінде бір сөз айтатын болса, енді дінге қатты қарады олар кезінде, қатты тыйым салды. Сол бір нәрсемен, біліммен, болмаса мінездеумен арқылы иманды меңзеп кеткен де міндеттерде. Иманнан, ұлтқа қызмет ету имандан деп түсінсек болады. Енді мынау Құранға жақын болу, оны жаттау, оқу, осы иманды күшейтуге қаншалықты мысалы ықпалы бар мысалы? Жаңа сұхбатымыздың барысында иманның әлсіреп жатқанын қайдан білеміз деген кезде жауап ретінде осы сөзді айтып кеткен болатынбыз. Иманды күшейгендігін, Құранды көп тыңдап жатсақ, Құранды оқып жатсақ, иманымыздың бекем екенін білеміз деп айттық. Болмаса Құраннан алшақтап керісінше музыка тыңдап жатса, онда иманымыздың әлсіреп жатқандығы дедік. Құран тікелей лияздаду имана маға иманихим, жаңа айтқанымыздай, олардың имандарын одан сайын ары қарай арттыру үшін біз оларға аят түсірдік. Аят түсіреміз деп Алла тағала біздерге айтады. Ғибратты оқиғаларды, ғибратты бір нәрселерді көрсетеміз, сол арқылы олардың имандары арта түседі дейді. Ал ғибратты бір нәрсені көргіңіз келсе, ол Құран. Іші толыға ғибрат. Қазақша мағынасын оқыңыз, арабшасын оқыңыз. Бұл біздің иманымыздың бекем болуына бұл үлкен септігін тигізеді. Өйткені Әл Құран худжатун лак ау алейк деген пайғамбарымыз салсы. Бұл Құран құжат дейді. Саған қандай құжат? Ахиретте тозаққа кіруіңе, не болмаса жәннатқа кіруіңе деген. Құран пайғамбарымыз салсы айтады ғой. Ертең қияметте Құран оқыңдар деп айтады. Алла тағала айтады да. Маған айтады Алла тағала, Құран оқы дейді. Мен өз білгенімнен оқимын, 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 оқимын. Тоқтаған кезде болды, сенің дәрежең осы жерге дейін. Құранды көп оқыған адамдар, мысалы Құран толығымен жаттағандар тағы да оқы дейді. Тоқтамай оқиды, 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 соңына келеді, сенің дәрежең ең ұлы дәреже деп, біздің дәрежемізді Құранмен белгілейтінін Алла тағала айтып жатса, ол иманның дәрежесі міндетті түрде арттыратын дүние Құран оқу. Яғни бір тағы бір сөзі бар ғой енді ардақты пайғамбарымыздан салауат салам, енді Құраннан бірдеңе ішінде бірдеңе болмаған адам бір қираған үй секілді дегенде бір осындай бір сөз бар. Яғни қалай болғанда да біз ұрпағымызды өзімізден бастауымыз керек, әрине әлбетте. Содан кейін ұрпағымызды осы Құранға, Құран жаттатып баулымыз керек. Баулымыз керек қой енді қазіргі жастардың жасымыз, біздің енді келешегіміз, болашағымыз осы біздің ұрпағымыздың қолында мысалы. Мынау не бар да Сәкен Сейфуллиннің Тар жол таяқ кешу деген романы бар. Сонда негізі Тар жол таяқ кешуді оқып алатын адамдар алаш көсемдерін біразын жамандап тастаған екен деп теріс түсініп жатады. Бұны былай түсінсек болады. Мен өзім оқып шықтым да былай түсіндім. Алаш көсемдерінің іс-әрекеттерін оларды жамандау арқылы жеткізген сияқты. Өйткені совет үкіметінің кезі саясат солай болды. Өтпес еді ғой, шықпас еді ғой. Егер шықпас еді. Мысалы үшін Халел Досмұхамбетұлы деген бар. Мына батыс алаш ордасын басқарған. Мына шығысты Әлихан Бөкейханұлылар басқарды. Мына жа батыстан кеткен кезде сөйле Халел Досмұхамбетұлының Петербургта бір жиналыс болды дейді. Сол кезде муфтиліктердің бәрі жиналыста отқан кезде большевиктерден келіп аспанға оқ атып бірден аласпыран оқиға басталып кетеді. Сол кезде мынау жиналып отқан мұсылман өкілдерінің бәрі бастарын соғылап жатқан кезде менің есіме түскен бір нәрсе дейді. Сол кезде анау Петербургтың несінде музейінде сақталып тұрған Осман радиаллаху анхудан қалған бір Құран тұрған еді. Үлкен Құран.
Мына 7-ге таратты ғой, 7-ге бөл. Сол бір Құраны сол музейде болған екен. Сол есіме түсті, қазір мен барып оны алып шықпасам, ол жойылып кетеді, құрып жібереді. Деген ой жүрегіме келді аны. Зуылдап жатқан оқтарға қарамастан, еңкейіп бұғып барып, жаңа ненің ішіне кіреді. Үйтіп-бүйтіп Құранды алып, матамен орап, алып шығып жаңа мұсылман басшыларына келіп тапсырады. Сол кезде олар ризашылығын білдіріп батасын берген екен. Бұл Құранға деген махаббат алаш көсемдерін сол кезде көреміз де мысалы үшін. Қаншама оқтар ұшып жатыр, аспыран заман болып жатыр, оққа ұшып кетуі мүмкін, өзін кеудесін толық оққа тосып, әлгі жерден соңғы Осман радиаллаһу анхудан қалған ең алғашқы түпнұсқаны сақтап аман алып қалғандығын көрсетеді. Құранға деген махаббат болмаса, махаббат болмаса ол жерге бармайды ғой, ешкім бармайды. Сол сияқты ол кісілердің алаш көсемдерінің біздер келер ұрпақ үшін жасаған іс-әрекеттері Құранға деген махаббаттан шыққан екенін осы бір кішкентай оқиғадан Сәкен Сейфуллиннің жазбасынан көреміз да. Ол кісілерге Алла разы болсын дейміз. Сол жас ұрпаққа Құранға деген махаббатты біз беретін болсақ, келер ұрпаққа да осылай кеудесін оққа тосып біздерге қызмет етеді деп айтамыз. Бәрекелді, енді мынау иманымызды күшейтуге ықпал ететін қандай дұғаларды айтар едіңіз, қандай кеңес берер едіңіз мысалы көрермендерімізге? Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сұралған иманымызды күшейту үшін, иманымызды сақтау үшін қандай дұға жасауымыз керек дегенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадистерінен көреміз. Аллахумма инни аузу бика ан ушрика бика шайен ва ана ла аъламу ва астагфируку лима ла аъламу. Аллахым, саған біле тұра бір серік қосудан сақтанамын және білмей жасаған күнәларымнан, білместікпен қосып қойған серіктерімнің күнәсінен сенен сыйынамын деп дұға жасап жүретін болсақ, онда иманымыз артып жаңа төмен түспей жүреді екен да. Өйткені жаңа мынандай нәрсе бар да, адам кей кезде білместікпен діннен шығып кетеді, Құдай сақтасын. Мәселен, Алла тағаланың тыйым салған нәрселерін ойнаса, Алла тағала халал еткен нәрселермен ойнаса, мынау қойылымдар бар ғой, кей кезде Құдай сақтасын, егерде дейді кімде кім дейді деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға хадисіне бір мазақ қылып, пайғамбарымыз хадисі егер кімде кім деген сөзбен келеді. Егер де дейді кімде кім дейді, жоғарыдан секірсе дейді деген сияқты сөздермен не алады, күлкіге айналдырады. Ол адам діннен шығып кетеді. Ол адам ля иляха илля алла мухаммад расулуллах деп қайтадан кәлимасын айту керек. Сол сияқты оның артына қайталап жүрген қаншама адамдар, пайғамбарымыз айтады, кімде кім бір жаман жолды көрсететін болса, онымен сол жаман жолмен біреулер амал ететін болса, ең алғашқы адамға күнәсі, барлық адам күнәсі барып отырды істеген. Және істеуші адамдардың да күнәсі өздеріне тиесілі болады. Ал кімде кім жақсы жолды көрсететін болса, онымен амал ететін болса, ақыретке дейін барлық істеген адам сауап барады, істеуші адамнан да ешнәрсе кемімейді да мысалы үшін. Сол сияқты біз тілімізге абай болуымыз керек. Жаңа білместікпен саған серік қосып қойдым деген, білместікпен саған үлкен күнә жасап қойдым, діннен шығып кетуі мүмкінсің, және біліп жасап қойдым, осылардан сақтанамын, сыйынамын деп дұға жасасақ, онда біздің иманымыз жаңағыдай артып өз қалпында сақталып жүреді екен. Бәрекелді, енді Айдос мырза, бүгінгі мынау әңгіме үшін сізге үлкен алғысымызды айтамыз. Сізбен біздің арамызда болған бүгінгі әңгіме көрермендеріміз үшін бір пайдалы, ғибратты әңгіме болды деп ойлаймыз. Алла ісіңізге береке берсін. Әмин, баршамызға береке берсін. Алла разы болсын. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті. Бүгін студиямызда қонақта болған ислам танушы Айдос Шарапатбекұлы. Келесі жұмада жүздескенше, ағайын.